Сәлем, сәлем, достар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз сағат, күн, апта, айларға арналады. Жалпы уақытқа байланысты есептерді жатқа білуіңіз керек. Ол апталардың қазақша атауларын және айлардың қай айдан, қай айдың қай күнінен бітетінін және қазақша атауларын жатқа білгендеріңіз дұрыс. Бізде өлшем біліктер бар. Мысалы, ғасыр, жыл деген сияқты. Ол бір ғасырда 100 жыл бар, бір жылда 365, 366 күн бар. Bir yılda 12 ay, bir ayda 28, 29, 30, 31 gün var. Bir günde 24 saat, 1440 minut var. Şartı günde 12 saat, yani 720 minut var. Bir saatin içinde 60 minut var, 360 sekund var. Апта 7 күннен бөлінеді. 7 күн ол бізде дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі деп 7-ге бөлінеді. Осының қазақша атауларын жатқа білгендеріңіз дұрыс. Айлар, ол бізде қаңтар айынан басталады, жылы басы 31-ден басталады, ақпан 28-29-нан, ол 28-29-нан бітуі, ол 365 күн мен 366 күннен бітуіне байланысты. Оны көбісе жыл деп аталады. Келесі наурыз 31-нен, сәуір 30-нан, мамыр 31-нен, маусым 30-нан, шілде 31-нен, тамыз 31-нен, қыркүйек 30-нан, қазан 31-нен, қараша 30-нан, желтоқсан 31-нен. Bunu жаттау үшін бастапқы 1-ші ай 31-не және соңғы ай 31-не жаттау керек. Және ортасында шілде мен тамыз бір келген 2 ай ол бізде 31-ден бітеді. Және ақпан айы ол бізде 28-29-дан бітеді. Жалпы бізде сағат пен минут арасында қабырғалы сағат берілуі мүмкін. Сол қабырғалы сағат арасында градус табу үшін 60S-11M бөлінген 2. Міндетті түрде мына модульге алуымыз қажет. Да, бұл жердегі альфа деп тұрғанымыз бұрыш, S деп тұрған сағат, M деп тұрған минут. Енді мысалдарға көшейік. Бірінші мысал. Саяхатшы сейсенбі күні сағат 20:45-те жолға шықты. Ол 29 сағат 30 минут жолда болды. Ол қай күні неше сағатта баратын жеріне жетті? Мысалы, біз Орал қаласындамыз қазір. Енді осы Орал қаласынан мен проводникке пойызға мінген кезде маған ақпарат айтады. Сіз Алматыға Мамат Түркістанға мысалы 29 сағат 30 минуттан кейін түсесіз. Мен туыстарыма хабарлауым керек. Мен туыстарыма хабарлаған кезде қалай айтамын? Мен оны есептеп айтуым керек. Қай күні және қай жерде, қай уақытта түсетіндігін айтуым керек. Сондықтан мен бұны есеп ретінде өміріммен байланыстырып қарастырайын. Менде сейсенбі күні 20:45-те жолға шығып пойызға отырдым. Енді қараңыз, бізде 29:45 минутта шамамен кешкі уақыт. Сондықтан 20:45, жалпы менің жүру уақытым 29 сағат 30 минут жолда жүрем. Енді мен бірінші күннен екінші күнге ауысу үшін 3 сағат 15 минут келесі күнге ауысу керек болғандықтан, мына күнімді 24 сағатқа толтыруым керек. Демек, минутқа 15 минут, сағатқа 3 сағат қосамын. Жалпы сағатымнан 29 сағат 30 минуттан 3 сағат 15 минутымды алып тастаймын. Қалған минутымды жазып қоямын. Енді келесі сәрсенбі күні келесі күнге ауысу үшін тағы да 24 сағатымды алып тастаймын. Келесі бейсенбі күні болады. Бейсенбі күніне қалған 2 сағат 15 минутымды қосамын. Демек, мен баратын жеріне жетемін. Бейсенбі күні таңғы 2-ден 15-ке кеткен кезде мен Түркістан қаласына түсетін боламын. Келесі екінші мысал, былай құрастырайық. Бүгін мысалы жексенбі күні. Осы жексенбі күні келесі 100 күннен кейін менің туған күнім болсын. Емек, менің аптаның қай күніне сәйкес келу екен білу үшін 100 күннен кейін қай аптаның қай күні екен білуіміз керек. Демек, біз осы 100-ді 7-ге бөлеміз. Себебі, сіз білесіз, аптаның ішінде 7 күн бар екендігін, демек 7 күн сайын қайталадан сол аптаның жексенбі күні қайтып келеді. Міне қараңыз, мен бірден бастап 7-ден сан жазып алдым. Қайтадан осы 7 қайта айналып отырады. Енді қанша рет осы ширек бар екенін табу үшін 100-ді 7-ге бөлемін, 14 бүтін сан және 2 қалдық қалады. Демек 14 рет қайтадан осы 7-ге айналып келемін, бірақ 2 қалдық қалғандықтан мен бір күн алға секіремін, онда дүйсенбі болады, келесі күн сейсенбі. Демек екінші оқу күні сейсенбі күні менің туған күнім болады екен 100 күннен кейін. Келесі үшінші мысал, жаңа біз градусқа байланысты формула қарастырған болатымыз. Енді осыған мысал. 17-ден 30 кетті. Енді 17-ден 30 кетті дегенде, біз мысалы кішкентай балаға оқытқан кезде де, оны қабырғалы сағатқа қараған кезде, оған 5-ден 30 кетті деп айтқызамыз. Тап сондай, бізде оған қарағанда 17-30 дегенде, қазір 17-ні біз S-тің орнына апарып қоя алмайсыз. Демек, 17 емес, оны 5 деп ойлайсыз. Бір ескерту. Бұнда есептерде міндетті түрде сіз мына минуттық тіліңіз жылжыған сайын, сіз сағаттың тіліңіз одан сайын жылжи береді. Демек, ровно сіз есептей алмайсыз. Егер де бұл формуланы білмесеңіз, сізге есептеу қиын болады.
Alfa тең болады 60 көбейтілген 17-нің орнына мен 5 қоямын, өйткені менде S дегенім қазір 5-ке тең. Так, минус 11 минуттың орнына 30 қоямын, модуль жабамын, бөлінген 2. 60-ты 5-ке өйтем 300, 11-ді 30-ға өйтем 330. 300-ден 330-ды азайтатын болсам 30 шығады, минус 30, модуль ішінен плюс 30 шығады, 2-ке бөлсем 15 градус. Демек, менің арасындағы градусым 15 градусқа тең. Жалпы, құрметті оқырмандар, оқушылар, ұстаздар, жалпы бүгінгі тақырымыз осымен аяқталды.